Шардара ауданында шомылу маусымы мен орманда өтіне байланысты брифинг болып өтті. Басқосу аумаққа қарасты төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары қатысып, тұрғындарға қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды ескертті. Қала қонақтарын белгіленген аумақта болуын және тәртіпті бұзбауға шақырады. Жаз айлары келісімен адамдар теңіз жағалаулары мен қоршаған орта аясында демалыстарын өткізуді жөн санайды. Алайда тұрғындармен қала аумағына келген қонақтар өрт қауіпсіздік ережесімен шомылу тәртібін сақтамайды. Салдарынан қоршаған орта мен адам шығынына әкелетін факторлар туындатады. Осыған байланысты Шардара аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары мен аудан әкімшілігі тұрғындарға түсіндірме жұмыстарын тұрақты түрде жүргізіп келеді. Қауіпсіздік шаралары, су айдынындағы шомылу қауіпсіздік ережелері бар. Бекітілген аймақтарда шомылу, яғни сол шаралардың бәрі аудан әкімінің өкімімен бекітілген. Сол ережелерді сақтауды ескертемін. Екінші мәселе бұл дала, тоғай, өрт қауіпсіздігін сақтау. Аудан бойынша биылғы жылдың басынан бастап өрт қауіпсіздігіне байланысты 74 шақырым жерге минералды жолақтар жыртылған. 2019 жылы 3 адам шомылу маусымында өмірімен қош айтысты. Биылғы жылы сол олқылықтарды болдырмас үшін мамандар күндіз-түні рейдтік шаралар өткізуде. Шомылуға тыйым салынған орындар мен ағысы қатты каналдарға ішімдік ішіп, масаң күйде түспеуін ескертеді. Суда қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға, алкогольдік ішіп суға түспеңіздер. Жас балаларды белгіленбеген орындарда канал, арық, өзенге шомылуға жібермеңіздер. Сонымен қатар балық аулау кезінде қайықпен серуендеу, басқа да су көліктерін пайдалану барысында қатаң қауіпсіздік ережелерін сақтаңыздар. Шомылу маусымы бұл жолы кеш басталды. Себебі еліміздегі карантин режиміне байланысты адамдардың көптеп шоғырлануына тыйым салынған. Шардара ауданынан Айгерім Дәулетбекқызы, Мәди Әшімбеков, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.